Оралдағы зенит зауытының еліміздің қорғаныс саласына әскери кеме дайындап келе жатқанына 20 жылға жуықтады. Осы аралықта 20 катер мен кеме суға түсіріліп, еліміздің теңіздегі шекарасын қорғауға пайдаланылды. Дәл қазіргі таңда кәсіпорын шаруасы шырап, елдің әскери теңіз күштері үшін бір емес, бірден үш кемені құрастыруда. Мақсұт Ғабдолов зауытта 32 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Білім-білігі жоғары маман осы уақытқа дейін пайдалануға берілген барлық кеменің құрылысына қатысты. Қазір жаңа жобаны қолға алып, кезекті катерді құрастыруға кіріскен. Әрбір кеме бөлшектен шығады. Мына бөлшектері, бөлшек мына панель дейді, осыдан жайлап-жайлап құрастырып алып келгенде түгел мына корпус болып шығады. Өзіміздің егеменді Қазақстанның өркендеуіне, өсуіне, мына шекараның тыныштығына керек пайдалы кеме деп ойлаймын. Бұл енді госзаказ болғасын, бұл енді өзіміздің мына елбасымыздың көмегі, қолдауының арқасында істеліп жатқан жұмыс. Ал Асхат Дәулетияров болса, катердің тазарту қондырғысын құрастыруда. Бұл жүйе болмаса, су көлігінің айдынға шығуы екі талай дейді маман. Өйткені халықаралық стандарттарға сай, теңіздегі әр кеме суды ластамай, экологиялық талаптарды сақтауы тиіс. Осы қондырғыларды дайындау асқан дәлдікті, біліктілікті қажет етеді. Өйткені біз дайындаған дүние дұрыс болмаса, кеменің қызмет етуіне де кедергі келтіреді. Осы кезге дейін шығарылған кемелердің бірде бірінде кемшілік болмады, ел үшін қызмет етуде. Кеме құрастыруға зауыттағы барлық жұмысшы жұмылдырылған. Әр цехта кемені басқару бағдарлауға қажет қондырғылармен қатар қалыпты жұмысын қамтамасыз ететін қосалқы бөлшектер дайындалады. Орта есеппен бір кеме 6-8 айдың ішінде дайын болады. Қазір зауыт бірден үш су көлігінің құрылысын жүргізуде. Зауытта қазір 1000-ға тарта адам жұмыс істейді. Конструкторлар кеменің сол басын сысса, қалғандары өлшеп, пішіп, кесіп, жонып, ретін келтіреді. Яғни бұл бөлек бір топтың емес, толықтай ұжымның еңбегі. Қазір елбасының қолдауы нәтижесінде ісіміз алға басып келеді. Үш кеменің алғашқысы мамыр айында суға түсіріледі. Бүгінде зауытта құрастырылған 20 әскери кеме елдің теңіздегі шекарасын қорғауды мүлтіксіз атқаруда. Осылайша кәсіпорын ұжымы отандық кеме құрастыру ісінің өркендеуіне өзіндік үлес қосып келеді. Рауан Дәлей, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Орал.